Шығыс Қазақстан облысы Жарма ауданындағы Бақыршық Таукен кәсіпорнында алтынның алғашқы тоннасы өндірілді. Кеніштің жарты ғасырлық тарихы болса да, бұрын-соңды мұндай ірі көлемдегі бағалы металл игерілмеген. Осы жылдың жазында ғана ашылған байыту фабрикасы үшін бұл үлкен жетістік. Жергілікті билік өкілдері Қазақстандағы Қорыбай кен орнында өнеркәсіп өндірісі ілгерілей береді деп сендірді. Айтпақшы, таяуда Қытайға шамамен 2000 тонна алтын концентраты сатып алушылардың біріне темір жол арқылы жөнелтілді. Энергетика министрлігінің хабарлауынша, қараша айында дизельді отын бағасы арзандайды. Бұған акциз көлемінің 1 тонна үшін 9300 теңгеден 540 теңгеге дейін төмендеуі, әрі астық ору науқанының аяқталуы ықпал етеді. Бүгінде мұнай өндеу зауыттары Атырау, Шымкент, Павлодарда бар. Десе де өнімнің 30%-ын солтүстік көршілерден алып отырмыз. Бағаларға тоқтала кетсек, Ресей мен Қазақстан шекарасында 1 тонна үшін 246749 теңге төленеді. Бұл ішкі көтерме құнынан 23137 теңге қымбат. Қазақстандағы елімізде шығарылатын киімдер көлемі шамамен 2,5%-ға төмендеді. Жыл басынан бері бар жоғы 19 миллиард теңгеге өнім шығарылған. Әсіресе Алматы қаласы мен Алматы, Қарағанды облыстарында түсім басым. Негізінен бас киімдер, ерлер киімі, шұлықтарды шығарда бәсенділік байқалады. Ал жүннен жасалған киімдерде өткен жылмен салыстырғанда 43,5% өсім байқалады. Мерей, айтыңызшы, бұл жағдай киім-кешек бағасына әсер етпей ме? Жанар, жыл басынан бері киім-кешек бағасы 7%-ға артқан екен. Экономистердің айтуынша, баға еліміздегі орташа инфляция деңгейінен асады. Әзірге мендегі ақпарат осы.